Енді аш. Сәлеметсіз бе? Жарайды, баста берейік, иә. Құрметті әріптестер, жобаға қатысушылар, бүгін жоба аясында ұйымдастырылған біздің циклдың қорытынды дәрісі. Тақырып бүгін Калиева Бекзат, Абай атындағы ұлттық педагогика университетінің докторанты. Тақырыбы, дәрістің тақырыбы қазақстандық өлкетану оқулықтарындағы жады орнының көрінісі. Сөз сізде. Сәлеметсіздер ме, құрметті қатысушылар? Бүгінгі тақырып қазақстандық өлкетану оқулықтарындағы жады орнының көрінісі. Жады орнының көрінісін өлкетану оқулықтарында не үшін алып отырмыз, не үшін маңызды дейтін болсақ, елбасымыз Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты 17 жылы қабылданған бағдарламасы аясында соның бір негізі, бір бағыты ретінде туған жер бағдарламасы, яғни жалпы ұлттық патриот негіз өзегінде жасалған. Сондықтан туған жер, осы туған өлке аясында болғандықтан өлкетану оқулықтарын қарастырылған. Және де біздің елбасымыздың 18 жыл қабылдаған ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы бүгінгі тақырыпты негіздеуге негізгі мәселенің бірі болып отыр. Жалпы өлкетану деген курс бұл Қазақстанның барлық мектептерінде жаңартылған білім беру мазмұны бойынша 5-7 сыныптарда оқытылады. Және қаттырақ даусыңыз қаттырақ. Бұл туған жер бағдарламасы аясында жасалған. Қазіргі уақытта өлкетану жалпы курсына 20 сағат берілген. Соның ішінде 5-ші сыныпқа 5 сағат, 6-ші сыныпқа 7 сағат, 7-ші сыныпқа 8 сағат. Ал Қазақстан тарихы пәні бойынша осы 3 сыныпқа 12 сағат, яғни 5-ші сыныпқа 4 сағат, 6-ші сыныпқа 4 сағат және 7-ші сыныпқа 4 сағат берілді. Мектеп оқушылары бұл жерде тарихты, мәдениетті, география, басқа да салаларды меңгере алады. Сонымен қоса осыған сәйкес әр облыс және республикаға маңызы бар қалалар бойынша өлкетану оқулығының авторлары сол өңірдікі болады. Және ішіндегі деректер де сол өңір бойынша жасалады. Келесі, осы тақырып негізінде тақырыбымызды айтып өткендей жадының орны, және де бүгінгі таңда еске алу орындары арасындағы айырмашылықты көрсетіп өтетін болсақ, жалпы жады орны туралы мәселе 20 ғасырдың 80 жылдарының басында француз ғалымы Пьер Нара енгізген ұғым. Ол рухани және материалдық біртұтастықты бейнелеп, уақыт өте келе адамдардың қалауы бойынша ұлттық жады мұрасының символдық элементіне айналады. Жалпы жадының орнын бүгінгі таңда көбінесе теориялық жағынан деп қарастыруға болады, және ол мәдени жағына қарай аздап келеді. Енді еске алу орны дейтін болсақ, бұл жады орнының адам санасында қайта жаңғыру және еске алу орындарының қоғам арасында өз орнын табу болып табылады. Еске алу орны көбінесе практикалық жағынан, яғни топтық жады негізінде белгілі бір жерге бару, оны еске алу, міне осы мақсатта жүзеге асырылады. Келесі, Пьер Нараның жалпы әр орнатылған ескерткіштің өзінің тарихы, мән мағынасы, жалпы өткенді байланыстыратын жады қашықтығы, біз бұрынғыны алып келеміз, бүгінгі қайтадан еске аламыз, ол қашықтық болады. Сондай-ақ оған қайтып баруымыз, яғни жады мұрағатымыз, архивіміз, біз қайтып не болды? Міне осыған атап өтеміз. Сондай-ақ осы еске алу орындарын өз алдына 3 аспектіні көрсетеді. Бұл жерде материалдық, символдық және функционалдық болып. Ол жалпы бүгінгі таңда осының негізінде 3 объектісі көрсетіліп, материалдық емес және идеалды сөздан. Яғни материалдық емес ол жалпы жазбаша түрде, материалдық ол қойылған ескерткіштер болса, идеалды сөздан белгілі бір сол кезеңде өмір сүрген адамдардың сөздері, басқа да бір ұрандар болып табылады. Яғни қандай да бір ескерткіш өзіндік қажеттілігін қоғам арасында таппаса, ол ескерткіштің еш маңыздылығы жоқ болып табылады.
Пернараның ойынша. Яғни ол жүзеге асырылу керек. Енді бүгінгі таңда тақырыбымыздың негізі өлкетану оқулығы болып табылады. Яғни бұл жерде біз тақырыбымызда екі мәселе, екі облысты мысал ретінде көрсетіп, бұл тақырыпты ашуға негіздедік. Алматы облысының өлкетануы оқулығы мен курсы мен Батыс Қазақстан облысының өлкетану курсы. Яғни кімдерге арналған? Көріп тұрсыздар, барлығы бірдей 5-7 сыныптарға, жаңа жоғарыда айтқандай, барлық Қазақстан мектептерінде бірдей жүргізіледі. Кімнің ұсынысы бойынша, яғни білім және ғылым. Ал шығарылған баспа және де осы авторлар әр республиканың әр өңірінікі өзінікі болып табылады. Сондықтан да кішкене ғана осындай көрсеттік. Енді бүгінгі таңда мысал ретінде жады орны, бағана жоғарыда айтып отырдық, теориялық жағынан көбінесе мәдени жадыға ұласады. Тақырыбымыз біздің міне 5-ші сыныпта біздің айналамызда тарихи ескерткіштер деген тарау. Тақырып таңбалы археологиялық кешені. Неге алып отырмыз? Бұл жерде бірінші жады орнын да көруге болады. Жады орны мәдени жады ретінде, себебі ЮНЕСКО-ның көлемінде дүниежүзілік мәдени мұра ретінде 2004 жылдан бастап қорғауда алынған біріншісі. Екіншісі, еске алу орны ретінде қоғам арасында таңбалы археологиялық кешені бүгінгі таңда өз алдына өзекті, барлығы біледі. Сондықтан бұл топтық жадыға, яғни топтың жадысында да, қауымның жадысында да бар. Бұл тақырып осы көрсеткен, жоғарыда көрсеткен жады орны мен еске алу орнының негізіне келіп отыр. Сондықтан алып көрсетіп отырмыз. Екінші, дәл осы тақырып Батыс Қазақстан облысында, дәл осы тарау негізінде Жымпитыдағы Батыс Алашорданың астанасы. Жаңа біз таңбалы археологиялық кешен көрсеттік. Дәл сондай ежелгі қала Батыс Қазақстанда да бар. Бірақ салыстырмалы түрде біз Жымпиты Батыс Алашорданың астанасын көрсетіп отырмыз. Бұл жерде көрініп отырғандай алаштықтар, яғни Батыс алаштықтардың міне көрсетілген паркі болып табылады. Неге бұл тақырыпты алып отырмыз? Жоғарыда айттық, жады бұл мәдени жадыға ұласады. Яғни халық өзінің есінде, алашордашылықтар біз есімізде, сонымен қатар қауымда, топтықта еске алу орнына біз барамыз. Алаштықтарды білеміз. Қоғам алдында бүгінгі таңда бұл енді мектептегі оқушыларға да осыны үйрете отырып, топтық жады қалыптасады, мәдени жады қалыптасады. Міне негізгі көтеріп отырған мәселеміздің негізі болып табылады. Дәл сондай Қарамерген қалашығы, жаңа айтылып Алматы облысы ретінде көрсетсек, екіншісі хан ордасы, Жәңгір ханның ордасы болып табылады. Бұл Батыс Қазақстан облысы ретінде. Бұл жерде бірнеше 3 мавзолейден тұрады, және де 8 бөлек хан ордасы, музейлерден тұрады. Сондықтан бұны неге аламыз? Бұл жерге қоғам, яғни қауым, басқа да бір қазақстандық халықтармен қоса оқушыларды алып келіп, жадысын қалыптастыру үшін мәдени жады ретінде де көре алады. Біріншіден, екіншіден, еске алу орны ретінде келіп, Жәңгір ханның ордасын көріп, Жәңгір ханның Бөкей ордасын басқарған жылдарын тірідей көздермен көре алу арқылы топтық жады қалыптасады. Оқушылар ойлана біледі. Міне осы негізде бұл тақырыптар алынып отыр. Келесі, жәдігерлер сыр шертеді. Бұл Алматы облысы бойынша өлкетану музейіне бару. Яғни қандай музей бар Алматы облысы бойынша, оқушыларды қайда алып бара аламыз деген тақырыпта Ілияс Жансүгіровтің әдеби музейі. Неге осы тақырыптар дейтін болсаңыз, жалпы Алматы облысы бойынша да, Батыс Қазақстан облысы бойынша да өлкетану курсында көптеген тақырыптар қаралған және таңдалған. Бірақ соның негізінде міне деп мысал ретінде көрсете алатын осы тақырыптарды алып отырмыз. Ілияс Жансүгіровтің әдеби музейі. Ілияс Жансүгіровті білмейтін, яғни барлығымыз танимыз. Репрессия жылдарында білеміз, құрбан болған, көптеген артынан поэмалары қалған. Міне бұның бәрін оқушының, жалпы халықтың жадысын ояту негізде бір жағынан мәдени жады, яғни теориялық жағынан да кеп тұр. Екінші жағынан бұл еске алу орны ретінде Ілияс Жансүгіров жалпы не киді, не жазды, қалай оған туындылар келді. Міне осы музейге барса, оқушыларды, тіпті қарапайым оқушыны, қазақстандық қарапайым бір кісілерді алып баратын болса, Ілияс Жансүгіров туралы бұл музей сыр шертеді. Сондықтан да осы мәселелерді міне
біз осы тақырыптар арқылы ашып жоғарыда көтерген мәселемізді көрсете алатынбыз. Дәл осы тақырып міне Батыс Қазақстан облысында жәдігерлер сыр шертеді. Бұл жерде тақырыпты облыстық тарихи өлкетану музейі ретінде. Алматы облысы тарихи өлкетану музейі бар, Тынышпаев атындағы. Оны да қазір көрсетеміз. Жалпы міне Батыс Қазақстан облысында осы тақырыпты алып отыр. Және де бұл жерде көріп отырғанымыздай, бұл жалпы 8 залдан тұрады. Ішінде көптеген мәліметтер, ұлы отан соғысы, әлеуметтік жаңа халықтың мәдени жағынан даму, болмасын Жайық қаласының міне көріністе тұр ежелгі. Яғни Батыс Қазақстан облысының ежелгіден бастап бүгінгі күнге дейінгі тарихы сыр шертіп тұр. Ал бұл дегеніміз жадыны қалыптастыруда, оның орнын, яғни тек қана мәдени, тек қана қауымдық топтық жады емес, және де ол мүмкін травмалық, міне ұлы отан соғысын көрсетіп отырмыз. Бұл жерде травмалық жады, ұлы отан соғысын еске алып, қалай қатысқандығын. Бұның бәрі мысал ретінде осы тақырыптар негізінде көрсетілуде. Келесі тақырып дәл осы негізде Алматы облысы бойынша Шоқан Уәлихан. Білмейтін енді Қазақстан азамат жоқ деп ойлаймыз, себебі Шоқан Уәлихановтың еңбегі зор. Сол кісінің атына Алтын Емел мемлекеттік мемориалдық музейі ашылған. Міне осы жерге бару арқылы тағы да бір жады қалыптасады. Адам деген көреді. Мына Уәлихановтың әрбір залы, мысалы, көрсетілген жаңағы Шоқан Уәлиханов туралы мәлімет, бұл біздің орта жалпы жадымыз қалыптасты. Дәл Батыс Қазақстан облысында міне тәуелсіздік күні қарсаңында Орал қаласының орталығында рухани жаңғыру музейі ашылды. 4 залдан тұрады, жалпы жаңадан ашылды. Бұл да тағы да айтатын болса Батыс Қазақстан облысы туралы сыр шертетін дүниелердің бірі болып табылады. Сондықтан да жадының орны, жалпы қазақстандық өлкетану курстарындағы жадының орны, оның көрініс табуы, еске алу орны арқылы барып міне көруіміз, бұл қалыптасады деген, яғни сенім. Біріншіден оқушыда, оны жүргізетін пән мұғалімі осыларды ашып көрсететін болса, өлкетану курсында, міне бұл үлкен дүние болып табылады. Және де өзіміздің тарихымызды, еліміздің тарихын қалыптастыруға жады арқылы үлкен мүмкіндік. Тағы да бір тақырыбымыз бұл туған өлке жылнамасы. Яғни өлке қалай қалыптасты Алматы облысы, содан бастап бүгінгі таңға дейін жазылған мәлімет бар. Бірақ соның ішінде міне кішігірім көрсететін болсақ, бұл Алматы облысының эмблемасы. Сонда барлық не үшін бұл эмблема қойылған айтылған, және де Сәкен Сейфуллин атындағы Алматы облыстық әмбебап кітапханасы. Неге кітапхана? Себебі кітапханада барлығымыз бүкіл осы облысқа қатысты дерек, болмаса тағы да басқа деректерді ала аламыз. Сондықтан да туған өлке жылнамасына осы тақырыпты берген Алматы облысы. Ал енді туған өлке жылнамасы туралы Батыс Қазақстан облысында міне эмблемасын көрсетіп отыр. Жалпы бұл жерде даталар сөйлейді десек болады көбіне, яғни жылдармен көрсетілген, бүгінгі таңға дейін алып келіп көрсеткен Батыс Қазақстан облысы. Бұның барлығы адам жадының қалыптасуы. Жалпы қандай болған? Міне көз қарас қалыптасады. Жаңа жоғарыда айтқан міне Тынышпаев атындағы Алматы облыстық тарихи өлкетану музейі. Дәл Батыс Қазақстан облысында. Ішіне кірген жалпы қарапайым өзіміз болсын оқушыны алып барайық. Міне жадыны қалыптастыруға үлкен мүмкіндік. Тек қана кітаптан көріп, курстан өтіп, өлкетану курсынан. Сонымен қатар міне музейге бару арқылы ары қарай дамытып жадымызды қалыптастыруға болады. Қорыта келгенде, Қазақстандық өлкетану оқулықтарындағы жады орнының көрінісі туған жер бағдарламасы аясында рухани жаңғыру бағдарламасын жад саясатымен анықталады. Яғни жоғарыда айтқан жад орны теориялық жағынан да алып келіп тұр, мәселенің бәрі көрініс тапқан. Және сонымен қатар еске алу орындарын бару арқылы сурет бар, аудио материалдар бар, видео көре алады. Яғни осы арқылы оқушы көптеген дүниені, жадысын, топтық жады, қауымдық жады, мәдени жады қалыптастыра алады. Алматы облысы өлкетану оқулығының негізі мәдени жады аясында жасалған деп болжап, Батыс Қазақстан облысы өлкетану оқулығының негізі мемлекеттік жады аясында жасалған деген болжау жасап, екі оқулықты да жады орнының көрісін тапқандығын көрсете аламыз. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсы, рахмет.